Қайырлы күн достар. Бүгін Pinduoduo сайтынан тауардың толық ақпаратын қайдан алуға болатыны туралы көрсететін боламын. Қазір Pinduoduo сайтын ашамыз. Кез келген бір товардың примерінде көрсетемін. Мысалы, мына бірінші тұрған шапканы ашайық. Қазір сезон болғандықтан, яғни бізде шапка шығып тұр. Осылай міне, мысалы, тауардың карточкасы деп айтамыз, ашқан кездегі суреті, мында атауы, бағасы. Енді осылай тауарды ашқаннан соң төменге осылай түсе бересіздер. Міне байқасаңыздар, мында тауар туралы ақпарат бар. Және мына иероглифті бассаңыздар, сіздерге тауар туралы толық ақпарат шығарып береді. Енді бұл жай ғана осымен тоқталмаймыз. Міне былай төмен түсе бересіздер. Сонда мында төмен түсе берсеңіздер, осылай неше түрлі картиналар шығады, яғни фотолар товардың, және де осындай арасында информациялар болады. Яғни мында подклады қандай екен туралы жазылған товардың. Әдемі шапка екен. Осылай көрсеңіздер болады. Тағы бір товардың примерінде көрсетейін. Міне мында келе жатқан кез төмен түсе берсек, тағы тауарлар. Мына комбинезонның түрінде көрейік. Міне мынау комбинезон. Төменге түсе береміз. Міне көріп тұрғаныңыздай товардың описаниясы шығады, яғни осы жерде толық ақпарат білсеңіз болады. Жаңағыдай міне мына иероглифті басасыз. Міне сонда толық жаңағы брендтің атауы, қанша жасқа арналған, қандай категорияға жатады. Және де міне былай төмен түссеңіз, тағы да ақпараттар бар. Міне мынаның бәрі осы тауар туралы ақпарат. Осыны оқып шығуға кеңес беремін. Міне мында подклады қандай, қанша неге жарамды, мысалы су өткізбейтін деген сияқты өзінің ерекшеліктері жазылады. Және міне мында размерный сеткасы, яғни қанша сантиметр екенін өлшейсіз, және қай размер таңдау керек екенін. Мында міне қанша килограмм, мында жазылған қол қанша сантиметр, аяқ қанша сантиметр болу керек деген секілді бәрін аударып, көп сұрап жатады кісілер, балаларға қалай размер таңдаймыз деп. Осылай міне описаниясына кіріп, яғни товардың карточкасына кіріп, осылай төмен түсе берсеңіздер, өздерінің әр товардың размерный сеткасы болады, сол арқылы таңдасаңыз болады. Міне мұнда детальдары дейді, яғни замолы бар, жаңағы алды жабылады деген секілді. Енді кішкене түсініксіздеу болса, былай өзімізге түсінікті тілге аударып алуға болады. Бұл туралы менің YouTube каналымда сабақ бар, яғни өзімізге түсінікті тілге қалай аударуға болатын. Pinduoduo сайтын. Міне көріп тұрғандарыңыздай, менде жаңағы комбинезон шықты. Жаңағы тауар туралы ақпарат бізге түсінікті тілде, орыс тілінде. Міне көрсеңіздер, ақпарат, жаңағы толық ақпарат, қандай бренд, қай қаладан шығады, материал қандай, хлоп, полиэстер. Міне қолының ұзындығы 2023-ның қысына арналған. Осылай товарды көрсеңіздер болады. Міне мына басты бетке өтіп, тағы да товар таңдап алсаңыздар болады. Ақпарат пайдалы болса, каналға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, және Pinduoduo туралы сабақтар қызық болса, оң жақта подсказканы бассаңыз, мендегі плейлист шығады, сол жерден кіріп Pinduoduo туралы тегін сабақтарды үйреніп алсаңыздар болады.